Күйеуіме айтпай дейді, мамама кредит алып бердім, не болады дейді. Күйеуіңе айтпай басқа ештеңе істеп жүрген жоқсың өзі, бұл біріншіден. Екіншіден, күйеуің білген күні төбелес болады. Көзің бір көгеріп, фингалмен тарасаң, сонымен қуана бер. Егер ажырассаң, онда проблема болады. Неге береді, мамаңызға кредит алып беру дұрыс емес жаңа. Бірінші кредиттің өзі жақсы нәрсе емес. Ары қарай оны жақсы нәрсе емес. Таяқ жейсің, ол анық. Ол дұрыс емес. Айтып істе. Анаңыз қиналған болса. Біздің қазіргі қиналуларымыздың бәрі қандай білесіздер ма? Телевизор алу үйге, мақтану, телефон алу, айфон алу. Өз бар телефоның. Тек қана мақтану үшін үйге диван алу, күшті бір диван алу керек. Оған жатып та отырмайсың сен, оған уақытыңды жетпейді. Үлкен үйіңе ремонт жасағасын, ол үлкен үйге өзі ешкім де келмейді, құдалар да келмейді, рестораннан қайтады бәрі. Көп болса бір кірсең, біздігі көздің құртын қандыру ғана болды. Біздің кредиттеріміз көбі солай. Мақтану, көзге көріну, дараңбай, даңғаза қазақ басқа ештеңе жоқ. Ұстаз